алайық қалың жұрт, оматын келді бақыт құт, қайрылам қар жашыңы, қалымды сөзімдік, қылымдар келген айтылып, та қырғыздың қымбат атулық, бір кезде қоға заманда, бірін деп кеткен жачылып, бағына қырғыз елімден, батыры манас туылып, баштарын қошқын чақырып, авасы бақай қош ойды, алдына жүрген башқылы. Ошол ақылмандардан қалған сөз, аталардан алған сөз, адал емгек ақ ниет, ар инсанға балмансыз, Алла Таала жаратқан, ақ тілеңе салған сөз, ырыс алдың ынтымағы рақатқа қанған сөз, ынтымағы рас бердіке, ошол иман бақтала енчілеше. Байлық бірдікті, топтоштырған ынтымақ, бетме-бет қаршылашқанды, достоштырған ынтымақ, ақиқатты шындықтың аң оқшоштырған ынтымақ, бейбаш бір бейжай жаңжалды, тоқтоттырған ынтымақ, жақшылықты қуанышты, жандап бір жүрген ынтымақ, жашқарға биримдик, арнап бір жүрген ынтымақ, жамандықты жанынан, ошолайдап бір жүрген ынтымақ. Жадыраған меміреп, жайдай бір болатын ынтымақ, жан-жаны бар барына, балдай бір болатын ынтымақ, жанып тұрған жарқырап, шамдай бір болатын ынтымақ, жақтырбаған чыр жерге, барбай бір қоятын ынтымақ, ойлағанды мақсатты, орындататын ынтымақ, о, мен деп аттансаң, ошол жолуңдың ажат ынтымағы. Жоқ жерде ыймансыз ишин жарытпайт, ырбаган жараң айыкпайт, таңыр кетип багын тайыздайт. Ынтымақ жақшы, ырк жақшы, ынтымактуу жұрт жақшы, кадырлашкан кылк жақшы, кадаң урмат салт жақшы, карадан көрөң ак жақшы, кашаңдардан бат жақшы, камчыга тобул сап жақшы, кайгысы жок, капа жок, калк чыргаса жап жақшы, калкты тегиз башкарган калыс улук баш жақшы, эл жерим гүлдөп өссө экен, ошол эн аталар айтмакчы. Ынтымак жақшы, ырк жақшы, деген ынтымактуу жұрт жақшы.